Жоғастырамыз, ерлік майданда ғана жасалмайды. Күштік құрылымдар ел тыныштығы ғана емес, қоғамның тұрақтылығы мен мемлекетті дамыту үстінде де алдыңғы шепте. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік наградалар, жоғары әскери және арнаулы атақтар сыныптық шендер тапсыру рәсіміне қатысты. Президент салтанатты жиында отан қорғаушылардың еліміздегі ынтымақ пен тыныштықты сақтауға зор үлес қосып келе жатқанын атап өтіп, арнайы жарлықпен офицерлерге әскери және арнаулы атақтар сыныптық шендер тапсырды. Өз сөзінде мемлекет басшысы бір қатар маңызды мәлімдеме жасады. Берік Дүйсенбай тарқатсын. Сарбаздар мен сардарлардың салтанатты жиынының өзі жинақы. Әнұран жоғарғы бас қолбасшының сөзімен марапаттау шарасы. Президент қазақ әскері бейбітшілік пен берекелі өмірдің мықты қалқан екенін атап өтті. Олар қай кезде болмасын отанымызды қорғауға дайын деді. Себебі ерлік майданда ғана жасалмайды. Ерлікке бейбіт заманда да орын бар. Биыл біз соңғы 80 жылдағы ең жойқын тасқынға тап болдық. Елге қатер төнген сәтте сарбаздарымыз алдыңғы шептен табылды. Геосаяси тұрақсыздық белең алған қазіргі жағдайда қару қапсыз, даярлығы сақадай сай әскердің маңызы айтарлықтай арта түсті. Недавно Казахстан впервые получил мандат организации. Біздің әскери қызметшілеріміз Біріккен ұлттар ұйымы аясындағы түрлі бітімгерлік операцияларға қатысып, өздерінің кәсібилігі мен жоғары деңгейдегі жауынгерлік машығын көрсетіп келеді. Жуырда Қазақстан Голланд жоталарындағы миссиясын дербес орындау жөніндегі Біріккен ұлттар ұйымының мандатына алғаш рет ие болды. Соңғы жылдары әлем елдерінің әскери қуаты туралы рейтингінде орнымыз едәуір жақсарды. Биыл Global Firepower халықаралық рейтингінде еліміздің армиясы 58-ші орынды иеленді. 60 түрлі критерийлермен өлшенеді. Басты шарттардың бірі әскери бөлімшелер саны, адами ресурс, қаржылық материалдық қамтамасыз ету, технологиялық даму, әскери құрамалардың мобильдігі мен географиялық орналасу тағы сол сияқты талаптар. Қазақстан әлемдік аренада өзін бейбіт ел ретінде танытып, бес құрлықтың мендеген мемлекеттерінің барлығымен достық қатынас орната алды. Қасым Жомарт Тоқаев кез келген шиеленіс тек келіссөз үстелінде сындарлы диалогпен шешілу тиіс. Бірақ арқаны кеңге салуға болмайды. Әскерлеріміз кез келген қатерге дайын болу керек екенін атап өтті. Мемлекет жас сарбаздарға жан-жақты қолдау көрсетіп жатыр. Оларға арнайы білім гранттары бөліне бастады. Несиені өтеу мерзімі кенге шегерілді. Енді армияда жүріп, нақты мамандық алуға болады. Мен сарбаздарымыздың жауынгерлік рухы жоғары болғанын мақтан етем. Жастарға қамқорлық үлкенге құрмет. Президенттен маңызды мәлімдеме. Биыл жеңіс күні қарсаңында соғыс ардагерлеріне жыл сайын берілетін қосымша төлемақы сомасы өсті. Ол енді 3 миллион теңгені құрайды. Сондай-ақ мемлекет басшысының бастамасымен биылдан бастап Айбын орденінің 3 дәрежесі, Қазақтың даңқты батырлары Сағадат Нұрмағамбетов, Бауыржан Момышұлы және Рақымжан Қошқарбаевтың есімдерімен аталатын болды. Және онымен бүгін бірнеше тұлға марапатталды. Генерал-лейтенант әскери атағы қорғаныс министрінің орынбасары Әбубәкіров Қаныш Асанханұлына берілсін. Салтанатты жиында Қасым-Жомарт Тоқаев отан қорғаушылардың еліміздегі ынтымақ пен тыныштықты сақтауға зор үлес қосып келе жатқанын атап өтіп, арнайы жарлық пен офицерлерге әскери және арнаулы атақтар, сыныптық шендер тапсырды. Бұдан бөлек әскери және қызметтік борышын атқаруда көрсеткен ерлігі мен жанқиярлығы елдің ұлттың қауіпсіздігі мен қорғаныс қабілетін қамтамасыз етуге, заңдылық пен құқықтық тәртіпті нығайтуға қосқан үлесі үшін бір топ азаматты мемлекеттік наградалармен марапаттады. Мемлекеттік марапат алу бірінші үлкен қуаныш, әрі зор жауапкершілік деп сезінемін. Бұл марапат біздің барлық қарулы күштердің еңбегінің бағасы деп білемін. Салтанатты жиында 26 адам президент қолынан марапат алды. Олардың қатарында әскерилерден бөлік полиция, прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті және жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің қызметкерлері де бар. Бұдан аңғаратынымыз, отан қорғау үшін тек қаруға ғана иек арту жеткіліксіз. Қасым Жомарт Тоқаев айтпақшы, ерлікке бейбіт заманда да орын бар. Берік Дүйсенбай, Дархан Күнтуов, Марат Диқанбаев, Айдос Меделбеков. Президент телерадио кешенінің көмегімен. Хабар.